Қайырлы күн, достар! Орысша оңай каналына қош келдіңіздер! Дни недели, апта күндері, месяцы, айлар туралы жаңа сөздіктермен танысатын боласыздар. Понедельник – дүйсенбі, вторник – сейсенбі, среда – сәрсенбі, четверг – бейсенбі, пятница – жұма, суббота – сенбі, воскресенье – жексенбі. Месяцы, айлар: январь – қаңтар, февраль – ақпан, март – наурыз, сәуір – апрель, май – мамыр, июнь – маусым, июль – шілде, август – тамыз, сентябрь – қыркүйек, октябрь – қазан, ноябрь – қараша, декабрь – желтоқсан. Дни недели, апта күндерін тағы да қайталайық. Понедельник – дүйсенбі, вторник – сейсенбі, среда – сәрсенбі, четверг – бейсенбі, пятница – жұма, суббота – сенбі, воскресенье – жексенбі. Месяцы, айлар: январь – қаңтар, февраль – ақпан, март – наурыз, апрель – сәуір, май – мамыр, июнь – маусым, июль – шілде, август – тамыз, сентябрь – қыркүйек, октябрь – қазан, қараша – ноябрь, желтоқсан – декабрь. Жаңа сөздерді жаттап алыңыздар.